Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Ораза қабыл болсын. Ниеттеріңізді Алла Тағалам қабыл етсін. Екі дүниелік жақсылықтарыңызға жетіңіздер. Отбасыларыңызға ырысқа несібе берсін. Беріп жатқан пітірлеріңіз қабыл болсын. Салып жатқан садақаларыңызды Алла Тағалам қабыл етіп, мың еселік несібемен өздеріңізге берсін. Құрметті оқырмандар, Алланың қалауымен мендегі барлық ем және тегін қабылдау барлығы тегін. Массаж ол тек қана адамына қарай, бірақтан массаж да тегін болады, құрметті оқырмандар. Алла қаласа, Алланың қалауымен осы жақын ортада тағы да бір сүйіншіммен сіздерге кенелемін. Ол сүйіншілігім қазір халықтың келіп, жайғасып, және халықтар толық ем алу жолдарына жай қарастырып жатырмын. Алла қаласа, сол жай реттелетін болса, сосын қабылдау тағы да басталады. Ол кезде очеркпен кәдімгідей қабылданасыздар, кезекпен, тізіммен. Құрметті оқырмандарым, әуелі Алла қуат беріп тұрса, мүмкіндігінше барлықтарыңызға жаңағы жақын келіп, барлықтарыңызбен бетпе-бет сөйлесіп, барлықтарыңызбен бетпе-бет жаңағы сұрақтарыңызға жауап беруге және сынық жаңа сынған жерлеріңізді көруге массаж түрі бола ма, я болмаса рухани жаңағы жан дүниелік күйзелістеріңіз бола ма, ішкі ауырлық қиындықтарыңыз бола ма, ауруларыңыз бола ма, әуелі Алланың қалауымен сіздермен жаңағы сөйлесуге әрекет жасаймын. Қазіргі таңда күніне аузым ораза болғандықтан күніне 15 адам, әр адамды жарты сағаттан әрең қабылдап үлгеріп жатырмын. Құрметті оқырмандарым, барлықтарыңызды Алла дендеріңізге шипа берсін, өмірлеріңізге ұзақтық берсін, отбасыларыңызға құт береке ырысқа несібе берсін. Өсірген ұл қыздарыңыздың тек жақсылығын көріңіздер, өрістеріңіз үлке берсін, керегелеріңіз кеңе берсін, ішінде шырылдаған әдемі сұлу перзенттеріңіз, қыз перзенттеріңіз көбейе берсін. Халқым аман болсын, елім тыныш болсын. Мынау келген індет тек бір жақсылық пен арқасы қуанышпен ұласатын үлкен бір кезең кез болсын. Алланың қалауымен мынау тұтып жатқан Рамазан айындағы жасаған амалдарыңыз, жасаған сауапта жана қимыл әрекеттеріңіз сауаптан жассын. Берген пітір садақаларыңызды Алла Тағалам өздеріңіздің денсаулықтарыңызға мықтылық, құт береке, ырысқа несібе, жақсылықпен қайтарсын. Алла қаласа, тағы да жақын күндерде сүйіншілігімді бөлісіп жатармын. Арада жан дүниелеріңізді күйзеліспей, уақытқа қарай өздеріңізді сол уақыттарында мүмкіндігінше қараймын. Енді арасында болып жатыр, өте қатты қиналып жатқан кісілерді әйтеуір арасында қабылдап жіберіп жатырмын. Мүмкіндігінше жүздесуді Алла Тағалам нәсіп етсін. Ұзақ жақтан сөйлесіп отырсам да, әйтеуір халқымның ойында жүрген, жанында жүрген сұрақтары және денсаулықтарына кішкентай болса да Аллаһтың бір себебімен себепші болуымды Аллана бұдан да қатты үлкен түрде нәсіп етсін. Бұл келгеннің бәрі Аллаһтың қалауымен келген сый, Аллаһтың қалауымен болып жатқан нәрсе. Менің өзімде тұрған ештеме жоқ, құрметті оқырмандар. Енді Алланың берген сыйы, Алланың берген керемет екендігін өзімде мойындап отырмын. Дегенмен де, құрметті оқырмандар, дұрыс түсінікте болғандарыңыз дұрыс. Қазір 15 майға дейін тағы менде тізімге уақытқа адам толып қалды. Одан ары қарай да жазылуларыңызға болады. Енді шынымен де қатты жандарымыз қиналып тұрған кісілер, көмекшілеріме жай ақырын түсіндірсеңіздер, көмекшілер менімен сіздерді тілдесуге әрекет жасайды. Алла разы болсын, сау сәлеметті болыңыздар. Алла Тағалам екі дүниелік жақсылығымызды отбасымызға амандық, саулық, тыныштық берсін. Сау сәлеметті болыңыздар.